Еуроодақта энергияның төрттен бір бөлігі атом электр станцияларында өндіріледі. Қазір одаққа мүше 27 елдің 13-інде 103 реактор жұмыс істеп тұр. Франция атом энергетикасы бойынша Европаның ғана емес, әлемнің көшбасшысы. Бесінші мемлекет электр қуатының 75%-ын атом электр станциясынан алып отыр. 1973 жылға дейін Франция электроэнергияның жартысын шетелден импорттап, жартысын мұнайдан алып келді. Сол жылы болған мұнай дағдарысынан кейін ел үкіметі атом энергетикасын қарқынды дамытуға кірісті. Қазір елдегі 19 атом электр станциясында 56 реактор жұмыс істеп тұр. Франция өте арзан электроэнергия өндіру үшін ядролық энергетиканы дамытып, реакторларды іске қосты. Экономиканы декарбонизациялау үшін мұнай мен газды атом энергиясымен алмастыру қажет. Қазір Франция өзінен артылған қуат көзін Еуропа нарығына саудалап отыр. Атом электр станциялары өндірген электроэнергия Францияның өз қажеттілігін толық өтеп отыр. Сондықтан ел үкіметі артылған қуатты Испания, Италия, Швейцария мен Ұлыбританияға экспорттап, жылына 3 миллиард евро пайда көреді. Реакторларға қажет отын уранды Франция Қазақстаннан тасымалдап отыр. Елдің ядролық қауіпсіздік басқармасы ең жоғарғы қауіпсіздік стандартын қолданады. Қазіргі ядролық энергетика 4-ші буын реакторлары жеңіл басқарылады. Қауіпсіздікке алаңдаудың қажеті жоқ. Атом электр станциясы қазбалы отынға қарағанда қоршаған ортаға көмір қышқыл газын шығармайды. Ол парниктік газдарды азайтуға және климаттың өзгеруімен күреске бағытталған өте тиімді шешім. 2050 жылға қарай Францияда тоқты тұтыну 35%-ға өседі дейді мамандар. Сондықтан ел үкіметі алдағы уақытта тағы 14 атом электр станциясын салуға ниетті. Бұл электроэнергия бағасының өсуін тежеп, халықтың сатып алу қабілетін арттырады. Ең бастысы, энергетикалық тәуелсіздікке кепілдік дейді сарапшылар. Нұрсұлу Қасым, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Франция.